өз тобымен тегін көру үшін аударылып және дыбысталған 2021 жыл. Жапондық анимені ана тілімізде сөйлетіп жүрген жастар жайлы естіген боларсыз. Бүгін біз солардың бірі, жаста дарынды дыбыстаушы Бекарыс Смағұловтың үйіндеміз. Дара дауыс иесімен бүгінгі хабарда жақынырақ танысып, сан сауалдарға жауап аламыз. Менің мамандығым лаборант, және мен қандармен, анализдармен жұмыс істеймін. Мен негізі медицинаға түскен кезімде бұлай дубляжбен айналысам деп қойған жоқпын. Өйткені осыны байқаған кезім екінші курста, үшінші курста байқап қалған. Осындай бір достарым айтқан болатын, неге сен осындай фильмдерді дыбыстамайсың ба, неге бұлай медицинада жүрсің деп. Мен өзім жарайды көрейін деп өзім ашып қарап едім, негізі өзім маған жақын нәрсе екен. Жаңа нәрсені аштым, соған қызығып, неше түрлі кітаптар оқып, сонымен дайындалған болатын. Дыбыстамаға негізі өзім бастаған кезім, ол сәуірде бастадық. Ол кезде мен TikTok платформасынан өзім қазақша дыбыстап сала берген негізі қызық болған. Бірақ менде ең басты проблема ол кезде болғаны, мен өзім орысшаға жақын болғандықтан қазақша ойымды жеткізу кішкене қиынырақ болды. Сондықтан өзім аударып жүрген кезінде сол аудармалар тік мағыналы болып кетті, тік аударылып, сол кездегі сол мағынаны жеткізе алмадым. Сол кезде мені Жұмаділ Әділ деген біздің монтажер байқап қалған. Маған жазған, қазақша дыбыстайсың ба деген сияқты. Бізде Нарутода қыз бар, қыздың дауысы бар, бізге теке жігіттің дауысы керек болып тұрды. Мен жарайды көрейік дедім. Солай бірінші рет дыбыстап көрген кезімізде сол видео көптеген қаралым алды. Құрметті көрермендер, Бекарыс міне анимені белгілі бір студияда емес, өзінің үйінде дыбыстайды. Бұл оның жұмыс үстелі. Жапондық анимені қалай қазақша сөйлететінін қазір Бекарыс бізге көрсетіп береді. Бірге тамашалайық. Дыбыстама негізі екі түрге бөлінеді. Біреуі дубляж, біреуі экраннан тыс дыбысталады. Экраннан тыс дыбысталған ол қалай десек болады. Мысалы, мынау адамдардың оригиналы дауыс қалады. Және оның артынан жапон тілі естіліп тұрады. Ал біздің өзіміз дубляж жасаймыз, сол жақта ешқандай жапон тілінің дыбыстамалары жоқ болады. Өзіміздің дауыс, өзіміздің күшімізбен дыбыстаймыз. Менің қазір дыбыстаған кезімде өзім оригиналды дауысын естіп отырамын, осындай наушникпен. Ей, сенің есің дұрыс па? Сен не, барлау бөліміне түспекшімін дейсің бе? Мен жай ғана шыншылмын. Бұл тілмен жағына сүйеніп батыр болып, шын мәнінде су жүректікті танытудан әлде қайда жақсы. Өзімде бір бой жазып алғым келіп тұр еді. Сен оқитын мәтінді кім отырады? Бізде негізі топта өздерінің рөлдері бар адамдардың. Мысалы, бізде қазір 2 дизайнер, 1 монтажер және 1 аудармашы қыз бар. Ол бүткіл аниманың бөлімін алады да, бүткіл мәтінді аударып, бірінші орыс тілінен қазақшаға келтіреді. Ең бастысы осы аударғанда сөздің мағынасы жоғалмау керек. Біздің ең басты мақсатымыз дыбыстамада ол осы бейнені көріп жатқан кезде ешқандай бірінші мән осы бейнеге кету керек. Біздің дауысқа емес, біздің дауыс ол ақпаратты жеткізіп, мағынасын адамдарға жеткізу керек. Қазақ тілі негізі жапон тіліне қатты ұқсас десек болады, кейбір интонациялармен, сондықтан өте ыңғайлы. Дофамин Voice сол сәуір айында құрылды. Оның дофаминге неге аштық? Өйткені дофамин деген ол гормон медицинада. Қандай гормон? Адамдарға ләззат алып келетін гормон. Сондықтан біз дофамин Voice деп жалғағанбыз, біздің дауыс адамдарға ләззат алып келсін деп сондай ойымыз болған. Топ мүшесінде ең басында 3 адам болғанбыз. Мен, монтажер және Камила деген бір қыз. Кейін дыбыстап жүргеннен кейін әр адамға өзінің әр кейіпкерге өзінің дауысы бар. Сондықтан адамдар жинап кастингтар жүргізіп, қазір топта 14 адам бар. Соның 2-і дизайнер, біреуі дизайнер және дыбыстайды, және 1 монтажер, 1 аудармашы, қалғандары бәрі актер. Дубляж барысында сендер әрбір кейіпкердің жаңағы эмоциясын, оның күлгенін, жылағанын бәрін саласың. Сол енді бір жарты сағаттай, бір ұзақ уақыттай қалып қалған кезіңді бір саласың ба?
ұзақ уақытта отырып қиналып әзірлейді Иә. ондай бар ма? Ондай бар. Дәл солай. Мен Кирамын. Аниманың адамдарға үйрететін заттар өте көп. Аниме мені көбінесе ешкімді тыңдамай, егер мақсат қойсаң, соған соңына дейін баруды үйретті. Менің мақсатым осы колледжді бітіріп, өзімнің мамандығыммен жұмыс істеп, ары қарай үйдегілерге көмектесіп, және осы дубляжмен өзімізге студия ашып, осы Алматыда кеңейткім келеді осы қазақша дыбыстауды. Мен қазақ жастарына айтарым, қазақ тілін құрметтеп және қазақ контенттерінің дамуына үлесін қосқанын қалаймын. Жоба авторлары: цифрлық журналистика мамандығы 1902 тобының студенттері Асылған Маханов және Әйгерім Әлиева. Жоба жетекшісі Шынар Қалияждарова, сценарлық және режиссерлік шеберлік пәні бойынша.